Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 9-ші сынып геометрия 3.90-ға арналған жиынтық бағалаудың тапсырмалары. Мынандай бір тапсырмаларды орындап көрейік. Бірінші нұсқа, бірінші есебі. Қабырғасы 5 см болатын тең қабырғалы үш бұрыштың ауданы 15, түбірасты 3 см квадрат. Осы үш бұрышқа іштей сызылған шеңбердің радиусын табыңыз. Сонымен бізге қабырғасы берілген 5 см және аудан берілген 15, тұбырасында 3 сантиметр квадрат табуымыз керек. Кіші радиус шешуі бізде оқулықтан мынандай формула бар. Р тең болады S бөлінген P. P дегеніміз жарты периметр. Демек жарты периметрді анықтайық. Ол қабырғаларының қосындысын 2-ге бөлеміз. Демек 3A бөлінген 2. 3-ті көбейтеміз 5-ке, бөлеміз 2-ге, тең болады 2-ден 15-ке. Енді радиусты табайық. Радиус тең болады 15 тұбырасты 3. Бөлшектің сызығы басқаша бөлу деген сөз. Бөлу арқылы жазайын. 2-ден 15-ке. Демек 15 тұбырастында 3. Бөлуді көбейтумен ауыстырамыз. 2-ден 15-ке кері бөлшекті жазамыз. Демек орындарын ауыстырамыз. Алымы мен бөлімінің. 15-ден 2. Мұнда бізде 15 мен 15-ті қысқартып берсек болады. Сонда 2 тұбырастында 3 болды. Жауабы сонда. Жауабы. Ер кіші радиус бізде тең болды. 2 тұбырасты 3 сантиметр. Екінші есеп ABC сүйір бұрышты 3 бұрышында AB 14 сантиметр, BC 7 тұбырасты 6 сантиметр және бұрышысы 45 градус. A бұрышының градустық шамасын табыңыз. Тауып көрейік және түсінікті болу үшін 3 бұрышты сызайық. Және сүйір бұрышты 3 бұрыш деген бізге. A бұрыш 3 бұрышы. A бұрыш. Сық бізде 45 градус. Батысы берілген 7, тұбырасты 6 және AB 14. A бұрышын табу керек. Тауып көрейік. Сонымен берілгені бізде 3 бұрыш AB. AB тең 14 сантиметр. BC тең 7 тұбырасты 6 сантиметр және бұрышысы тең 45 градус. Табуымыз керек бұрыш ана. Шешуі синустар теоремасын қолданайық. Бізде BC-ның синус аға қатынасы бұрыш аға тең болады. АБ-ның қарсы жатқан бұрыш С-ның синусына қатынасы болады. Демек АБ бөлінген синус бұрыш С. Осы жерде біз синус бұрыш А-ны өрнектейік. Бізде синус бұрыш А тең болады. Мұнда АБ-ға көбейтілсе, демек АБ астына барады. Сонда мұнда BC, мұнда АБ бөлшектің бөліміне түседі. Және синусы көбейтіледі. Енді орын-орнына қояйық. Сонда бізде
Batısımız bizde jeti tuburasты алты. Және абы бізде 14. Көбейту синус 45 градус. Бірдесте мәнін қойын. Синус 45-те 2-ден тубырастында 2. Мұнда 7 мен 4-ті қысқартайын. 7-ге 1 қалады, мұнда 2 қалады. Мұнда 6-ны 2-ге көп жіберсек, тубырастында 12 болады. Мұнда 2-ні 2-ге көбейтсек 4. 12-ні біз 4 көбейту 3 деп жазсақ болады. Сонда 4-тен 2 шығады. 2 тубырасты 3 болады. Мұнда 4. 4 пен 2-ні қысқартамыз 2-ге. Мұнда 2 қалады, мұнда 1 қалады. Сонда 2-ден тубырасты 3 болды. Сонымен бізде синус бұрышқа тең болды. 2-ден тубырастында 3. Енді бізде синустың мәні тубырасты 2-ден тубырасты 3-ке тең болады. 60 градуста, демек осыдан бізде шығады бұрышқа тең болады. 60 градус жауабы. Бұрышқа тең болады 60 градусқа. Үшінші есеп, қабырғалар 8 сантиметр, 15 сантиметр, 17 сантиметр болатын. Үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусын табыңыз. Сонымен тауып көрейік, бізге берілген А 8 сантиметр. Б бізде 15 сантиметр. Және С бізде 17 сантиметр. Табуымыз керек және сырттай сызылған шеңбердің радиусы, демек үлкен ерді табуымыз керек. Шешуі. Бізге мынандай формула берілген. Ер тең А көбейтілген Б көбейтілген С бөлінген 4С. Осы формуланы пайдаланайық. Ол үшін біз ауданды табуымыз керек. S тең Герон формуласын пайдаланамыз. P көбейтілген P минус A көбейтілген P минус B көбейтілген P минус S түбір астында. Енді ол үшін P-ны табуымыз керек. P дегеніміз ол жарты периметр. P дегеніміз бізде A қосу B қосу S бөлінген 2. Орын-орнына қояйық. 8 қосу 15 қосу 17 бөлінген 2. 15-ке 17-ні қосса 32, оған 8-ді қосса 40. 40-ді 2-ге бөлсек 20 сантиметр екен. Ауданды табайық сонымен. S тең болады. Тубырастында 20 көбейтілген 20 минус 8 көбейтілген 20 минус 15 көбейтілген 20 минус 17. Сонымен 20 көбейтілген 20-дан 8-ді азайтсақ 12, көбейтілген 20-дан 15-ді азайтсақ 5, көбейтілген 20-дан 17-ді азайтсақ 3. Және мұнда 5 пен 20-ны көбейтіп жіберейік, 100 болады. Көбейтілген 12-ні біз 3 көбейту 4 көбейту 3 деп жазсақ болады. 3 4 12 және көбейту 3. Сонда 100-ден бізде 10 шығады. Көбейтілген 2 3-тен 1 3 шығады және 4-тен бізде тубырасынан 2 шығады. Және көбейтсек 60-қа тең екен. Демек аудан бізде 60 сантиметр квадрат. Енді ерді тапсақ болады, ер тең болады сонда. 8 көбейтілген 15, көбейтілген 17, бөлінген 4 көбейтілген 60, 60-ты біз 4 көбейту 15 деп жазайын. Сонда 15 пен 15-ті қысқартып жіберсек болады, 1 қалады. 8 пен 4-ті қысқартамыз, 1 қалады, мұнда 2 қалады. Сонда 2 көбейту 17,
Мында 4, 4 пен 2-ні тағы қысқартып берейік. Мында 1 қалады, мында 2 қалады. 2-ден 17 және бөлсек 8,5 сантиметр. Демек бізде сырттай сылған шеңбердің радиусы 8,5 сантиметр болды. Жауабын жазсақ болады. Жауабы ертең болады. 8,5 сантиметр. Және байқасақ бізде 17-сінің жартысы болды. Демек біздің үш бұрыш, тік бұрышты үш бұрыш екен. Сонда бізде мынау 15 болса, мынау бізде 8, мынау бізде 17 гипотенуза. Сонда бізде біз басында анықтай алғанда тік бұрышты үш бұрыш екен. Онда 17-сінің жартысы болатын еді. Үйткені тік бұрышты үш бұрышқа сыртта сылған шеңбердің радиусы гипотенузаның жартысына тең. Енді жалпы жағдайда осылай шығарамыз. Келесі төртінші есеп. Суретте кеменің маякқа қатысты орны көрсетілген. Сурет берілген бізге. Және кеме 2 маяк бар. Енді сұрақтары, егер 2 маяктың ара қашықтығы 15 километр болса, демек мына жеріміз бізде 15 километр. Бірінші асында кемеге қай маяк жақын, жауабын негіздеңіз. Сонымен А сұрағына жауап берейік. Және бізде бұрыш А 40 градус. Бұрыш Е бізде 110 градус. Және АБ-ның ұзындығы берілген. АБ-ы бізде 15 километр. Енді біз бірінші бұ бұрышын табайық. Бұрыш бұ бізде 180-нен азайтамыз. 40 қосу 110 градусты. Сонымен азайтсақ 180 градус, азайту 150 градус, тең 30 градус. Енді сонда бізде бұрыш бұ 30 болды. Және осы градустарды өсу ретімен жасақ, бізде ең кішісі бұрыш бұ, одан кейін бізде бұрыш А, ең үлкені бұрыш Е бізде. Мынау менде теңсіздік белгісі, мынау үлкен деген сөз, А үлкен деген сөз, мынау Е үлкен деген сөз. Және бізде үш бұрышта кіші бұрышқа қарсы кіші қабырға жатады. Үлкен бұрышқа қарсы үлкен қабырға жатады. Осындағы ең кішісі бізде бұрыш Б болып тұр. Осыдан бізде шығатыны ең кішісі бізде АЕ болады. АЕ-ден бізде келесі БЕ болады. Және ең үлкені бізде АБ. Сонымен бізде бірінші сұрақтың жауабы сонда АЕ болды. Ең кішісі бізде АЕ. Екінші сұрағына жауап берейік. Бұсы таңдалған маякқа дейінгі қашықтық қанша, жауабыңызды жүздікке дейін жоқтаңыз. Сонымен 10 табу үшін синустар теоремасын пайдаланайын. Мына жеріміз бізде 30. Сонда бізде АЕ-нің синус бұрыш бұға қатынасы тең болады. АБ-ның синус бұрыш Е-ге қатынасы. Осы жерден біз
A'yı tabatın bolsak AB bölüngen sinüs buruş E köbütülgen sinüs buruş B boladı. Şimdi orna koyayık. AB bizde 15 kilometr. Demek 15. Sinüs yemiz bizde sinüs 110 gradus. Jene köbütülgen sinüs 30 gradus. Sinüs 30 gradus bizde 2'den 1'ge ten. Sonra ten. Bunda tasmalayın. Demek 15 sinüs 110 tabay onu kesteden karsak boladı. Demese kalkülator arkalı tapsak boladı. Sonra kalkülator arkalı tavuk görüyük. Ol için inženerine kalkülatora giremiz. Sonra 110 osunun bizde sinüsünü tavuk görüyük. Жоқ шама мен 0.9 екен. Бөлу 0.9 көбейту синус 30 бізде 0.5. Бұл бізде жоқ шама мен болады. Калькулятор арқылы есептей салайық сонымен. Көбейту 0.5 осыны бөлеміз 0.9-ға. Периодты бөлшек болады екен. Жоқ шамамен демек бізге айтқан 100-ке дейін демек 8.133 болады. Жауабы сонда. Жауабы. İkinci hesabın cevabı sonda A'ya bizde ten boldı. 8.133. Bu bizde joq şama men. Beşinci hesap bir buruşu 120 gradusqa ten. Üç buruşqa sırtta silgan şeñberdin radiusu 6 cm. Demek mana jerimiz bizde 6 cm eken. Üç buruştun ülken kabrasının uzunluğunu tabımız. Sını tabımız gerek. Sonra na buruşumuz bizde 120. Sonda bizde radiusun formülasını yazayık. Bizde radius degenimiz. A, B, S bölüngen 4 S boladı. Şimdi A'danda tabatın bolsaq. Осы үш бұрыштың ес-тен болады. 2-ден 1 немесе 2 деп жазайық бөліміне. 2-ден AB көбейтілген синус 120 градус болады. 2-ні ортасына жазайық. Енді осыны апарып ес-тің орнына қояйық. Sonda bizde A, B köbütülgen S bölüngen bolat A, B sinüs 120 gradus bölüngen 2 osı köbütülgen 4 ten erdin orunda biz 6'nı koyayık. Yerimiz 6'a ten. 4 ben 2'ni kısqartıp bilik munda 1 qalat munda 2 qaladı. Sonda A men A kısqaradı, B men B kısqaradı. Sonda bizde qaldı S teng boladı. 6 köbetilgen 2 boladı. Köbetilgen sinus 120 gradus. Yani sinus 120 gradusun mänini orına koyayık. Sinüs 120 dediğimiz bizde
2'den toprasında 3 keten. Demek 6 köbütü 2 köbütü 2'den toprasında 3. 2 men 2 kıskaradı. 1 qalat 1 qalat. Sonda 6 toprasında 3 boladı. Demek cevabı bizde 100 teng boldu 6 toprasında 3 santimetre ekin. Altıncı esep 3 burç kabırgalar 18 santimetre 15 santimetre 12 santimetre teng. Berilgen 3 burçtan ülken burçının kosinusunu tabınız. Түсінікті ол үшін үш бұрыш сызайын. А, Б, С үш бұрыш осын. А, Б, С. Және мынау бізде 12 осын. Мынауымыз 15 осын. Мынауымыз 18 болады сонда. Сонымен берілгені 3 бұрыш ABC 1'ni біз 15 дедік BC'ni 18 сантиметр және AC'ni біз 12 сантиметр дедік. Сонымен табуымыз керек. Үлкен бұрышының косинусын бізде осы жерде ең үлкені бізде BC үлкен AB'dan, AB үлкен AC'dan. Және үлкен қабырғаға қарсы үлкен бұрыш жатады, кіші қабырғаға қарсы кіші бұрыш жатады. Осыдан бізде BC'ға қарсы A бұрышы жатыр. Бұрыша ең үлкені болады. Келесі бізде AB'ға қарсы бұрышысы жатыр. Бұрышысы үлкен болады. Кіші қабырғасы AC, AC'ға қарсы бұрыш B жатыр. Демек біз табуымыз керек. Косинус бұрыш A'ны. Енді косинустар теоремасын қолданайық. Демек осыдан бізде BC квадрат тең болады. AB квадрат қосу AC квадрат минус 2AB көбейтілген AC көбейтілген косинус бұрыш A болады. Осы жерден косинус бұрыш A бізде тең болады. Косинус бұрыш А тең болады. BC квадрат минус AB квадрат. Минус AC квадрат. Бөлінген минус 2AB көбейтілген AC. Енді мына жерде бөлшектің алымында бөлімінде минусқа көбейтіп жіберсек, сонда бізде AB квадрат плюс AC квадрат минус BC квадрат бөлінген 2AB көбейтілген AC болады. Енді сандарын орнына қояйық, сонда бізде косинус бұрыш A тең болады. AB дегеніміз 15-тің квадраты. Қосылған AC дегеніміз 12-нің квадраты. Азайтылған BC дегеніміз 18-нің квадраты. Бөлінген 2 көбейтілген 15 көбейтілген 12 болады. 15-нің квадраты 225 қосылған. 12-нің квадраты 144. Азайтылған 18-дің квадраты 324. Әзірше 2 көбейту 15, көбейту 12 деп жаза тұрайық.
Мында қосып азайтайық. Уақыт жоғалтпас үшін калькулятормен есептей салайын. Екі жүз жиырма бес қосу жүз қырық төрт азайту үш жүз жиырма төрт қырық бес екен. Демек екі көбейту он бес, көбейту он екі. Мұнда қырық бес болды. Қырық бесті үш көбейту он бес деп жазайын. Сонда 15 пен 15 қысқарады, бір қалады, бір қалады. 3 пен 12-ні де қысқартайық. Мұнда 4 қалады, мұнда 1 қалады. Және 2 4-ім 8, 8-ден 1. Демек бізде косинус бұрыша тең болды. 8-ден 1-ге. Бізге айтқан берілген үш бұрыштың үлкен бұрыштың косинусын табыңыз, біз таптық. Жауабын жазсақ болады, жауабы косинус бұрыша тең болады. 8-ден 1-ге. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.